Жасыл шалғында бір мейірімді бақа өмір сүріпті. Ол секіріп жүріп, бір сәт аспанға қарап, «Қандай әдемі аспан!» деп ойлайды. Кенет аспанда жарық жұлдыз пайда болады. «Сен кімсің?» – дейді бақа. «Сәлем, бақа! Мен достық пен мейірімнің жұлдызымын. Анау шалғында бір кішкентай гүл солып тұр, оған қамқорлық керек», – дейді жұлдыз. Бақа гүлдің жанына келіп, оған су құя бастайды. Суға шөлі қанған гүл жайлап ашыла бастайды. Оны көрген жұлдыз одан сайын жарқырай түседі. Бақаның жанына кішкентай құс келеді. «Рахмет саған, бақа, үлкен жақсылық жасадың», – дейді. Күн батып келеді. Жұлдыз аспанға көтеріліп, бақаға рахметін жаудырып, одан сайын жарқырай түседі. «Мен сенің аспандағы досың боламын», – дейді жұлдыз. Бақа болса, жаңа досына қуанып, қолын бұлғап қала береді.